biz Astana qalasının azamatlıq belsendileri Köşe partiyası beybit xalqtıq qozğalsın ekstremistik dep tanu turalı Esil avdanlıq sotının şeşiminin tez arada joyulğun talap etemiz. Qazaqstan Evropalıq parlamentin 2019 yılının 14 Naurızındağı rezolüsiyasının ısımdarının biri boyunca Kazakistan'ın demokratiyalıq tamdağının nahtı nemese bolşamdı jaqtavşılarının kudalanılığı toxtatılsın dep jazılgan. Kıdıtı beybit opozisyalıq qozğalıs retinde tanıldı. Prokuratura Köşe Partiyası'nın beybit qozğalısına qatısı osınday ıkım şıxarğanı tek bas prokuror Ғизат Нурдаулетовке karşı sanksiyanın негізді және бұл заңсыз шешім екенін дәлелдейді. Одан басқа азаматтық белсенділерді қыдыты жастарынан Көше партия жақтастарын құдалайтын атап айтқанда Тұрғынбаев пен Масимовқа да қарсы дербес санкция негізді. Неліктен қыдыты Көше партиясы қозғалысына айналды деп шешімді жеке дара қабылдадыңыз? Бұл екі түрлі қозғалыстар. Біз Қазақстан Республикасы Конституциясының заңдылығы мен нормаларын сақтаймыз. Неліктен басқалар экстремист емес, олар да үкіметтің кетуін талап етуде. Қазақстан Республикасының конституциясына сәйкес, біз бейбіт түрде жиналып, өз сенімімізді білдіруге құқығымыз бар. Біз есілдік сот шешімін барлық қазақстандықтарға және халықаралық қауымдастыққа көрсетуді талап етеміз. Әлемдегі ешбір ел мұндай абсурдпен айналыспайды. Қазақстан Республикасының негізгі заңы конституция күлкіге айналды. Бізді бірігу құқығынан, сендіру құқығынан, ойлау бостандығынан, сөз бостандығынан айырды. Көше партиясы қозғалысы қатысушылары бұл шешіммен келіспейді. Біз Қазақстан билігінен бұл шешімді жойды талап етеміз. Біз Еуропалық одақтың барлық демократиялық елдерін осы туралы үн қатуға шақырамыз. Қазақстанды және Қазақстан билігінің әрекетін айыптауға шақырамыз. Көше партиясының қатысушылары осы шешімге шағымдану үшін апелляциялық инстанцияға шағым түсіреміз. Талап етеміз. Талап етеміз. Талап етеміз. Талап етеміз.